Мінекей, бөлмеңіздің кілті, жақсылап демалыңыз. Әй, бұзықтық жасасаң қуып шығам деп айттым ғой. Мырза, қонақ үйімізге отбасымен қаңқалар келді. Иә, өзім де күтіп отыр ем. Құдайым ай, қозғалма. Демалмасам болмас. Осы жылы құбыжықтар демалысын тамашалайсыздар. Не? Круиз? Тосын сый. О, жоқ, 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 жоқ. Әке, Қане, күлімдейміз. Бірақ мұнда қалаған нәрсеңнің бәрі бар. Хаузың үлкенін айтсаңшы. Мен ұстаймын. Шетінен жей бересің. Ғажайып спа! Иә, сөз жоқ, біздің қонақ үйге ұқсайды. Тек айырмасы бұл судың үстінде тұр. Достарыңмен көңіл көтер. Мынау өзі. О, жаман емес. Әке, болды, рахмет. Монстрлар демалысы 3. Абайлаңдар, мынау лоқсып тұр. Әке. О! Барлық кинотеатрларда.